Атың шықпаса, жер өрте, Снуп Доктың басы тағы да дауға қалды. Бұл жол атақты америкалық рэп орындаушысының жолын қаржы полициясы естім. Ол Италияда кеденнен 422 мың доллар алып өтпек болған. Ал Еуроодақтың тәртібі бойынша бұл соманың тең жартысы тәркіленген. Өткені тасымалдау кезінде 11 мың ақш долларынан асатын қаражат міндетті түрде декларацияда көрсетілуі тиіс. Айта кетейік, өткен аптада Снуп Дог есірткі қолданды деп айыпталып Швецияда қамауға алынған болатын. Алайда рэп орындаушысы бұл елге қайта келмеймін деп уәде беріп, жазадан құтылып кеткен еді.